Скатовый компаниясы арақ айсалып тағыды ғаламтордың гүліне айналды. Бұл жолы Атыраудан Астанаға шыққан Мейрамбек есімді жолаушы мемлекеттік тілде өзіне қызмет көрсетпеген үшін стюардессаны теуіпті. Куәгерлердің айтуынша мәселеге жолаушылар арасында болған Батыс Қазақстан облысының әкімі Ноғаев араласқан. Айқай-шуы көтті деші, анықталғанда ана кісі бұл сөздерді қосып бір айқайлап тебініп ана неде отырғыштарды шу көтерген. Маған мемлекеттік тілде қызмет етіңіздер. Ана стюардесс шынымен де орыс болды. Бірақ оған осы жағдай болған кезде облыс әкімі, Батыс Қазақстан облыс әкімі Нұрлан Ноғаев қасына барып ана кісіге түсіндірген. Мына сіздікі де дұрыс талап екен екі тілде де, бірақ оны қазір ұшып жатқан кезде анықтау қажет емес деп, сізден басқа кісілер келе жатыр деп түсіндірген жерде. Соған арыз жазып беріп қойғам, бірақ міне қанша уақыт өтті арада. Мемлекеттік тілде қызмет көрсетуді талап етіп, үш тәулікке жазықсыз қамалдым деген жарылқап қалыбай, борт қызметкерлерінің дөрекі қылық жасатуға итермелуі мүмкін, себебі өзім сондай арандатудың құрбаны болдым дейді. Мен енді білмеймін, оқыған қандай болған. Сондықтан мен егер шында тепсе, тепкенін не қарсымын, бұны дұрыс емес деп есептеймін. Бірақ негізінен Скат компаниясын және Скат компаниясы сияқтылардың бізді 22 жыл бойы намысымызды таптап, осыған қарай халықтың ашуызасын туын заңды. Мемлекеттік тілді қолдау акцияларының басы қасында жүретін қоғам белсендісі Дәурен Бабамұрат қазақ тілінің мәселесі теуіп шешілмейді дейді. Мемлекет өз позициясын көрсетіп, заң салтанат құру керек деп есептейді. Адам тепті ме? Тепкенге сәйкес қандай заң бар? Соның аясында оны жазаласын. Ал Скат екінші рет соңғы бір айдың ішінде заңды бұзып отыр ма? Яғни адамдарды, халықты бытовой конфликтке, яғни былайша айтқан кезде араздыққа, жаңағыдай жікшілікке, бөлінушілікке итермелеп отыр ма? Скатты соған сәйкес жазаласын. Енді осыдан бір ай бұрын Скатта осыған ұқсас жағдай болды ғой. Сонда Скат әуе компаниясына бір айдың ішінде ешқандай шешім шығармаған ба? Ешқандай жұмыс жүргізбеген ба? Жаңағыдай заңда ашып қарап көрмеген ба? Сондықтан бұл жерде мемлекеттің бір айқын позициясы керекті. Тіл жанашырлары қоғамда арнайы бір мемлекеттік тілді қолдаудың һәм қорғаудың формуласы жоқтығын айтады. Сол себепті әркім өзінше қазақ тілі үшін күресіп бағуда. Сондықтан мәселені ушықтыра түспеу үшін үкімет ең бірінші кезекте өз тілін өзі қорғау тиіс дейді.